Dördüncü sıfat nağız erkekin boyunda tabulu bolu kerek bolgan sıfat Yasin suresinde olsa nağız yer azamatta jayında Allah Tala aytkan bul jana dördüncü sıfat bul nağız yer azamattın sıfatı paygambarlardı korgoo. Tipte olsa Yasin suresinde aytkan Allah Tala sol paygambardı ortağa alıp sol halkı өлтіреміз деп сондай шешім қабылдап атқан кезде келесі ауылдан деді. Ол кісінің атын да берген екен, Хабиб деген кісі болған екен. Енді нақты қай пайғамбар екен Аллаһ алам. Қай пайғамбарды болған Аллаһ алам. Сол кісі келіп жаңа жерге ортаға түсіп пайғамбарды қорғаған үшін аят бар түскен Құран Кәрімде, Ясин сүресінде. Жаңа кісі ортаға түсіп, бұл пайғамбарды сендерге ақиқатқа шақырған үшін өлтірейін деп атсыңдар ма? Бұл пайғамбар сендерге дін жеткізгені ешқандай ешкімнен ақша сұрап атқан емес бұл. Сол үшін ғана азаптап өлтірейін деп атсыңдар ма деп соның орнына сол кісі қайтыс болған. Жаңа Хабиб деген кісі деп келеді. Төртінші сипат момын адам не істейді екен? Бауырлар, нағыз еркектер пайғамбарды қорғайды. Енді қазір күнімізде пайғамбар жоқ, кімді қорғаймыз деген ой келуі мүмкін. Қазір күнде не пайғамбардың атынан біреу бір жаман сөз айтса, бірден араға түсіп не істеу керек оны? Қорғау керек. Ya, birden. Өткенде Тұрсынбектің әзілкеш бауырымыздың несі шықты ғой неде. Бір жігіттер жіберіпті, не екен деп қарасам, сол айтып отқан бір сөздерді естіп қалдым. Жаңадай, жалпы қазақ десе ешкім мүлік етпей жатыр дейді. Бірақ жаңадай жүзін айтсаң дейді, орта жүз ба, кіші жүз ба десең дейді, балконнан секіруге дайын дейді. Неге біздің кіші жүзде сенің тілің тиіп жатыр деп, оның руын айтатын болсаң мүлдем басқа жағдай болуы мүмкін ана жерде. Дәл сол секілді пайғамбардың аттарында біреулер жағымсыз дұрыс емес сөз айтса, сауатты түрде ол жерде оны қорғау керек екен. Алла субхана ва тааланың дініне біреулер балағатта бір сөз айтты ма, жаңада желіде отырсыз ба, көріп қалдыңыз ба, қорғау керек. Ұстаздар атынан қаншама жалалар жабылып айтылып жатыр. Оны оқып қоя салмау керек екен, оны қорғау керек бауырлар. Ұстазды қорғап атқаның ол пайғамбардың дінін қорғап тұрғаның сіздің. Ұстаз не айтып жатыр ол жерде? Өз жайында бірдеңе айтпайды ғой. Ол Алланың пайғамбарының атынан сөйлеп тұрған мамандар. Соны біреулер нәпсісіне ауыр тиетті, оны желді біреу бірдеңе жазып, немесе жаңағыдай монтаж қылып қояды, оны адамдар ауыз екі оны алып кетеді ары қарай. Сол кезде естіп қарап отырмау керек екен, не істеу керек екен? Қорғау керек. Қалай қорғау керек? Сауатты түрде біреу жазған болса, сіз де сауатты жазып қорғаңыз ұстазыңызды. Өткенде ғұламалар айтқан, ұстазын қорғамаған мұнафықтың сипаты деп айтқан. Екі жүздердің сипаты солай болады екен. Біреу сенің ұстазыңды жамандап жатса, сен сол жерде түк болмағандай болып, шай ішіп үндемей отыра бересің. Бұл кімдердің сипаты деген? Бұл 200 мұнафықтар сондай болады деген. Алла сақтасын. Сол үшін бауырлар, дінімізге қатысты бір жағдайлар болып қалды ма, оны не істеу керек екен, оны қорғау керек екен. Көшеде орамал таққан қызымызға біреу бір балағаттап жатыр ма, барып араласып, араға түсу керек. Аға не болды? Тыныштық па? Бұл қарындасымызға не болды? Деп араға түсу керек. Өткені орамал тағып қан көріп тұрса, ол діннің орамалы ғой ол. А діннің орамалына көшеде біреу бірден айтты ма, балағаттап жатыр ма, сіз сөйлі тоқтап, орнына оны қою керек. Ей бауырым, тоқтасын. Сен орамал не екенін білесің бе? Алланың парызы ғой бұл. Деп не істеу керек бауырлар? Сол жерде ол адам екінші мәрте сондай айтпайтын болады иншалла. Өткені расулсыз айтқан, мынау жаңағыдай бір жайттарды көрсеңдер оны қолдарыңмен тоқтатыңдар деген. Оған тоқтатуға әлдерің келмесе сөзбен тоқтатыңдар айтып кішені. Оған әлдерің келмесе соның солай істеп тұрған жүректерімен жаман көріңдер. Бірақ ол иманы әлсіз адам екен деп алдың дейді. Сол үшінші топтағы адам ол әлсіз адам деп айтқан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам. Біз әлсіздік болмауымыз керек. Біз жаңа айтқандай нағыз ер азаматтың сипаты бізде болу керек. Дінге қатысты жаман бір жаңағыдай бір пиғылдар айтылды ма бір жерде, оны не істеу керек? Оны қорғау керек. Осы кешегі жетіде бір қалада мен іссапарда болдым. Жаңағыдай әр мекеменің басшылары болды, мұғалімдер болды, психологтар болды. Со екі күндік менде семинар болды бір қалада, атын айтпай ақ қояйын қай жерде болғанын. Кейін екінші күні жаңағы сертификат беретін күнім еді. Мен оларға бір күн алдын айтқан едім, егер дұрыс дайындалмағандарға сертификат берілмейді. Мен сұраймын, кім жауап берсе кеше өткен нелеріме соған беріледі деп. Кейін жаңа арасында бір кісі сұрақ қоямын деп молдалар жамандап кетті. Қазір молдалар сондай, ондалар мындай, молдалар
балаларды дұрыс тәрбие бермейді деп бір апайымыз өзінен өзі ана жерде жаңадай сөздерді бастады. Енді ана жерде имамдар да отыр, бүткіл мамандар бар. Үлкен залда не жүріп жатыр. Кейін жағыс кейін молдалар, мен өзім молда болғандықтан қорап атқан жоқпын бұл жерде. Жаңағы айтылғандарға амал істеуім керек мен. Өткен молда ол пайғамбардың ізбасарлары ғой ол. Молда не екен білесіздер ме? Кім екен? Кім молда деген? Молда деген ұстаз деген сөз. Ғылыми адам ол. Жаңасы бүйтіп айтып қалды да, молданың айтқанын істеңдер деп айтқан, істеген істемеңдер деп айтқан деп бастап кетті әңгімені. Кейін тұрдым да, ойбай апай, сіз анау Садуақас Ғылмани деген молданы танисыз ба деймін. Жоқ, ондай молданы танымаймын мен дейді. Ойбай, сіз кім танисыз онда? Қазір Астанада, Елордада сол кісінің атына берілген мешіт бар қазір. Садуақас Ғылмани атындағы мешіт бар. Ол кісі молда болған уақытында. Білесіз бе, сол кісінің молдалығы соншалық, ол кісі түрмеге атылу жазасына кесілген адам негізінде. Бірақ сол түрмедегі қызметкерлер бар ғой, анау кіргізіп шығарып жүрген басқа ұлт болуы мүмкін, басқа діндер болуы мүмкін олар. Сол молданың бойындағы қасиетін, адамгершілігін көрген сол адамдар, мынандай адам өліп кете салу жалқы деп айтқанда сол кісілер. Сөйтіп, сол бір камерада отырған адам болған, жанында үлкен жастағы адам болған екен, сол кісі өз ажалымен қайтыс болады сол түрмеде. Кейін сол жүрген сотрудниктер ғой, анау түрменің ішіндегі. Өздері ақылдасып, давайте Садуақас Ғылмани ана өлген адам қыламыз да, соның атын мына кісіге берейік деген де, сөйтіп бұны шыға жібереміз деген. Сөйтіп сол молда ақиқатқа шығып кеткен, жарыққа шыққан. Негізі өлімге кесілген адам жарыққа шығып кетті. Түрмеден шыққан кезде бірақ аты Садуақас Ғылмани емес болып шыққан ол кісі. Ана өліп кеткен адамның атын соны беріп, деланы солай жапқанда олар көміп жіберген. Не үшін сол молданы жақсы көріп қалды олар десе, ол кісінің мәмілесі, адамгершілігін көріп жүр ғой олар ішінде. Қандай адам екендігін. Жалқы деп айтқан екен сол кезде олар. Мына адамның жай атылып кеткені жалқы деп айтқан. Иә? Бәлкім молда деген мына Афсаттар марқұм ұстазымызда айтқан еді бір дәрісінде. Мен соны қайталай салайын. Молда деген сөз бұл ғылыми адам екен. Молдалардың күндіз хайлулла деген ұйқысы болады. Кейде 5-нен алдын, кейде 5-нен кейін. Бұл пайғамбарымыз сүннет амал, хайлулла деген ұйқы болады сондай. Сол ұйқының есесіне түнімен ғылыммен айналысады. Кітап қарайды, мәселе қарайды, Құранды ашып қояды, бүткіл тәпсірлерді қарап, түні бойы көзі қызарып ғылыммен айналысады. Соны көрген халық молданың істеген істейміз деп келесі күні елдің бәрі ұйықтаған ғой. Аэропорт жабық тұр, вокзал жабық тұр, бәрі жабық. Не болған десе, кеше молданың істеген істейім деп елдің бәрі ұйықтап жатыр. Кейін бір данышпан айтқан екен, молданың айтқанын істеңдер. Істеген істемей қойыңдар деген солған қалған ғой негізінде. А оны адамдар жаңа айтып отырмын да, оны екінші бір апайымыз әрде жақтап кеткен еді. Адамдар ойынан хабар берді десем, бәрі күліп ана кісі өзі нетіп қалды. Ана екеуі бұғып отыр ана жерде. Кейін молдалар туралы жаңадай дінді қорғауым керек қой енді. Мен де молданы да қорғауым керек. Апай үйтіп айтпаңыз дедім. Енді Құдайдың құдайын қараңыз. Сөйтіп жаңа сертификатты беріп отырмын ғой. Сөйтіп жаңа имамдардың ішінде бір Дауд деген имам, молда, Алла разы болсын. Сол кісі баласымен келген. Жаңа айтқан едіңіз ғой, молдалардың балалары сондай дұрыс емес, бақытта жүреді деп. Сол кісінің баласы да сол жерде жүрді, Құдайдың құдіреті. А ол баласы сол қалада КГУ-да жұмыс істейді. Нұрмұратты бітірген бала. Әкімшілік оған жұмысқа шақырып, жаңа бала өте мықты бала. Соны әкімшілікке жұмысқа алған да. Баласы да сол жерде, баласына шақырып алдым жаныма, бүткіл аудиторияның алдында көрсеттім. Мына Дәуіт деген әкесі. Молда жаңа сайт айтқан. Айттым ғой, молдалар сондай деп. Міне молда мына кісі. Мұны баласы, қараңыз, Нұрбұрақты бітіріп келген дипломмен, мұны әкімшілік оны маман ретінде жұмыс берді. Залдың бәрі шапалақ ұрып, ана кісінің бәрі бүйтіп отыр, ана төніп. Ой екен төмен қарап отыр. Енді одан да қызығын қараңыз. Кейін сертификат бәрін беріп бітірдік. Сертификат бітті ана жерде. Кейін артынан айттым да, енді араларыңызда есімдері айтылмай қалған біреу бар ма араларыңызда? Құдайдың құдіреті тұр, жаңа әйел алмаған ғой сертификат. Ойбай аға, мен алған жоқпын дейді ана әйел адам. Кейін ойбай, сертификат алып келіңдер, аты жөніңіз кім, жазыңдар, молдаға тиіспеңіз дедім да. Молдаға тиіссеңіз есімді ескерусіз қалып кетесіз, осылай десем бәрі шапалақ ұрады залда. Тыныш жүріңіздер дедім, молдаға тілдеріңіз тимесін дедім. Айтсаңыздар, жақсы сөздеріңізді айтыңыздар, айтпасаңдар үндемеңдер деп айтқан пайғамбарымыз сол хайыр деп айтқан сіздерге десем бәрі иә екінші молдалар айтпаймын дейді дейді да. Айтсаңыздар, жаңағыдай дұрыстап айтыңыздар, молданың істегенін істемей ақ қояйық, молдалардың істеуі қиын болады екен. Молдалар төрт қатын алады екен, қиын болады екен. Істеген істемей ақ қояйық.
айтқан істей берейік десем күледі бір анеде. Жарайды бауырлар. Демек, нағыз ер азаматтың бойындағы табылу сипат төртіншісі не екен? Пайғамбарларды қорғау. Жан айтамыз, қазір пайғамбар арамызда жоқ. Расул сам айтқан, ең соңғы пайғамбар менмін деген Құранда хатаман наби аят бар Құран Кәрімде. Хадисінде расул сам айтқан, бір ғимарат әдемі біткен болса, құрылысы соның бір кіріп шыққаны орны тұрған болса деген, мен келіп сол жерге қаланып кеттім деген. Болды, құрылыс бітті мен. Яғни пайғамбар қиямет келсін, болды, басқа пайғамбар келмейді. Ол келсе қазап болады деген. Кім оған иман келтірсе, ол кәпір болады. Иә? Енді пайғамбар алейхиссаламның жеткілікті, расул алейхиссалам үмметі болып біздер үшін өте үлкен бақыт бауырлар. Қияметте ең жәннатта біз бірінші кіреміз иншаллаға нәсіп етсе Құдай қаласа. Жәннатқа бізді бірінші кіретінді айтқан осы үмметтің. Хайырлы үмбет екенін Алла Тағала Құран Кәрімде бізді мақтаған Құран Кәрімде, иә? Кунтум хайра умматин ухрижат лин-нас. Шығарылған адамзат үмбетінің ішінде ең хайырлы сендерсің деп айтады Алла Тағала біздерді. Та'муруна бил ма'руф ва танхауна мункар ва тумінуна биллах. Бір-біріңді осылай жақсылыққа шақырасыздар, бір-біріңді жамандықтан қайтарасыздар осылай. Иманға келдіңдер ғой деп Алла Тағала бізді Құран Кәрімде мақтаған. Енді жаңағыдай не бауырлар, дінді қорғауымыз керек екен. Дін не істеу керек? Дінді қорғау керек. Пайғамбардың дінін қорғап жүру керек. Иә? Пайғамбарды қорғау, яғни қазіргінде дінін қорғау. Алланың дініне қатысты біреу бірдеңе айтылды ма? Сауатты түрде. Ғылыми барып жағасына төбелеспей ақ қоямын. Кәдімгі сауатты түрде оны орнына қою керек. Екінші мәрте ол адам ойланып сөйлейтін болады, ойланып жүретін болады. Және сондай жолды ұстаныңыз, ол адам ұялып, болашақта соны істегеніне ұялатындай ұстану керек. Оны ерегісіп, қас дұшпан болып кетпесін сізбен. Сондай адам алып келуіңіз керек сіз. Ол адам сізді жақсы көріп тұру керек. Және сіздің ұстанып келе жатқан дініңізді жақсы көретін адам болу керек ол адам. Сол кезде барып, не? Сіз дінді қорғаған адамға айналасыз. Өткен расул сам айтқан, бәшшіру уәлә тунафиру деген. Сендер адамдарды сүйіншілеп, адамдарды тарта беріңдер. Уәлә тунафиру. Бірақ дінді жек көрсетіп, адамдарды қашырмаңдар деп айтқан пайғамбар алейхиссалам. Дінді қорғаймын екен ғой деп төбелесіп кетпеңіз біреумен. Не істеп жатсың десем, дінді қорғап жатырмын. Жоқ, дінді қорғап олай болмайды. Сондай ситуация алып келу керек, ол адам дінді жақсы көріп қалсын сол жерде. Е, дін деген мен ойлағандай емес екен ғой ойласын. Дін деген сондай бір деп кәдімгі оған бір ой қалдырып кеттіңіз керек та, иншаллах, сол кездесуіңізде. Сол кезде барып, сіз нағыз еркектің, нағыз ер азаматтың сипаты сізде табылады.